Сәлеметсіздерме? Қайырымды қала мен даланың тұрғындары. Мен Қашқындай Жансая Ердосқызы, Алматы қаласы, нөмірі 109-шы жалпы білім беретін мектептің 10-шы сынып оқушысымын. Әбу Насыр Әл-Фараби бабамыздың 1150 жылдық мерейтойына арналған Әл-Фараби және қазіргі заман атты спикерлердің халықаралық байқауына Қайырымды қала бақытқа жетудің жолы атты номинациясы бойынша қатысып отырмын. Адамзат қоғамы қаншалықты дамып, ақпараттық технология үстемдік құрған заманда да, жалпы адамзаттық қасиеттер айта кетсек, мейірімділік, сүйіспеншілік сынды адам бойындағы ең асыл қасиеттер көне тарихтан келе жатса да, өзінің бойындағы маңызын, өзінің бойындағы құндылықтарын еш жоғалтпайды. Және де біз өркениетті дамыған мемлекет деп оның мәдениетіне қарап айта аламыз, оның тәрбиелілігіне және оның халқына қарап айта аламыз. Жалпы қандай да бір мемлекет ұрпағының бақытты болғанын қаласа, тәрбиелі болғанын қаласа, оны тәрбиелеп, оған тінін, тілін жақсы заттарға үйретсе, ұрпағы ол елді қорғайтыны сөзсіз. Әбу Насыр Әл-Фарабидің ең танымал кітаптарының бірі Қайырымды қала тұрғындарының көз қарасы жайлы трактат. Яғни бұл кітапта Әбу Насыр Әл-Фараби бабамыз халық қалай бақытты болу өмір сүру үшін екі нәрсе әсер етеді деп айта кеткен. Біріншісі оның билеушісінде, екіншісі оның халқында. Яғни билеушісі мен халқы бір-біріне сай болу керек. Билеушісінде екі қасиет болу керек дейді. Біріншіден ол билеуші тумысынан, яғни жаратылысынан ел билеуге деген күш жігері болу керек. Ал екіншіден ол ел билеушінің өзінің дәл қазіргі уақытта күш, қуаты, қайраты, яғни ел билеуге деген әзір болу керек. Сонда осы екі қасиет бойында бар адам ғана қайырымды қала тұрғындарын басқара алады дейді. Ал екіншіден бізде қайырымды қала тұрғындары, өздерінің көне тарихтан келе жатқан салт-дәстүрлерін сақтана отырып, болашақ ұрпаққа, яғни өнегелі ұрпаққа өздерінің қандай болу керек екенін, дінін, тілін, өнерін жақсы нәрсеге үйрете білген адам қана жақсы мемлекетте өмір сүре алады, яғни қайырымды мемлекет құралады деп айта кеткен. Сонымен қатар Әбу Насыр Әл-Фараби жазып қалдырған трактаттар қатарында бақытты қала мен бақытсыз қалаларда орын алады, яғни бақытсыз қалалар жайлы сөз қозғайды. Бақытсыз қалалардың басты өзгешелігі бақытты қалалар, олардың билеушілері де дәл өздері сияқты болады. Және де материалдық құндылықтарды ту еткен надан қалаларды бірнеше топқа жіктейді. Яғни олар біріншісі ділгер қала. Яғни ділгер қала дегеніміз олар тек қана бейжай қоғам, олардың айналысатыны тек тамақ ішу, жату, жұмыс істеу, тек қана осы. Ал келесі біздегі даңғой қала. Бұл даңғой қаланың тұрғындарының айналысатыны тек қана өзгелер бізді қандай деп ойласа екен, бізді мақтаса екен, бізді яғни өзгелердің ойы маңызды олар үшін. Бұлар даңғой қалалар деп аталынады. Ал үшінші қала бұл бізде алыс-беріс қаласы. Олар тек қана алыс-беріс қаласы деп аталған себебі олар тек қана бір-біріне байлық үшін, мақсатына жету үшін ғана бір-біріне көмектесуге ұмтылатын қалалар. Ал келесі бізде төртінші қала, бұл бізде бақытсыздық пен пасықтықтың қаласы. Яғни олар ішіп жеуден, сұхбаттасудан, жатудан, тұрудан ләззат алғысы келетін қалалар. Және де бұл төртеу ғана емес, басқа да адасқан қалалар, өнегесіз қалалар, құбылмалы қалалар деп басқа да қалаларды атап, өздеріне тән сипаттарын жазып кеткен. Және де бұл қалалардың басшылары өздері сияқты, және бұл қалалардың басты кемшіліктері олар бақытқа ұмтылмауында, яғни бірігіп ұмтылмауында, бақытқа жету олардың ойларына да кіріп шықпауында. Ендеше осындай лас қалалардың, бақытсыз қалалардың лай батпағына батпай, қайырымды өмір сүруге неге ұмтылмаққа? Қорыта айтқанда, Әбу Насыр Әл-Фараби бақыттың мәні парасаттылықта, қайырымдылықта. Әр адамның өз алдына игі мақсат қоя білуінде дейді. Және де бақыттың мәні бұл біз үшін қайырымды болу, жан-жағымызға мейірім шапағатын төге білуіміз керек.
Sonda gana biz kayırımda kala tırgındarı boğulamız. Jene de Abu Nasır Al-Farabi babamızdan kayırımda kala tırgındarı jaylı traktatlar jinağı Alimdik aklı kazınasın en kımbat jauqarı dediğinde barşa adam balasına mängi kizmet ete bermek. Endişe bärimizde kayırımda kala tırgındarı bolayık.